Қайырлы күн, достар! Басшылардан алыс, асханаға жақын деп бекер айтпайды. Бүгін бізде сейсенбі. Мен әлі күнге дейін Қазақстан Республикасының қаржы және дамыту агенттігі Алматы қаласында неге екенін түсіне алмаймын. Менің түсінуімше, барлық министрліктер, бас ведомстволар мен мемлекеттік аппарат тиімді жұмыс істеу үшін елордада орналасқаны жөн. Ұлттық банк Астанада. Ал АФР міне шетте тығылып отыр. Осыған байланысты көптеген сұрақтар туындайды. Олардың бірін біз бүгін сізбен талқылаймыз. Ал кеттік! Жалпы АФР-ға үлкен үміт артылды. Бір кездері Ұлттық банк агенттікке 34 функцияны тапсырған болатын. Агенттіктің атауы олардың міндеттеріне қаржы нарығы саласында тәртіп орнату көзделген. Бір жылдың қорытындысы бойынша азаматтар Гарант 24 қаржы пирамидасына тап болды. Онда қарапайым халық көптеген ақшасынан айырылды. АФР өзі үшін қорын тұтынды жасаған жоқ. Нәтижесінде біз Мүбарақ, Финика сияқты қаржы пирамидаларына тап болдық. Справедливое возмущение граждан вызывает рост мошенничества. Генеральной прокуратуре предстоит разработать комплекс мер по противодействию мошенничествам и финансовым пирамидам. Пирамидалармен жұмыс сәтсіз аяқталды. Бірақ халықтың қарыз жүктемесінің бақылаусыз өсуіне жол берілді. Онлайн түрде қарыз беретін компаниялар заңдағы кемшіліктерін пайдаланып, өз қалталарын толтыра бастады. Әңгіме Ұлттық банктің қарыз шартын жасасу тәртібі жөніндегі қаулысы туралы болып отыр. Бұл ережелер микроқаржы қызметінің негізгі заңына қайшы келеді. Заң бойынша жылдық тиімді мөлшерлеме 45 күнге дейін берілген қарыздар бойынша қолданылмайды. Бұл заңның 4-ші бабының 3-1 тармағында көзделген. Ал ережелерде 5-ші тармақша 3-ші тармағында шартта сыйақының шекті мәнінде жылдық тиімді сыйақы мөлшерлемесі де көрсету талап етіледі. Заң бойынша осындай қарыздар тек шекті мәні көрсетілуі тиіс. Алшын мәнінде ережелеріне сүйенетін болса, екі мәнін көрсетуі талап етіледі. Нәтижесінде шартта жылдық тиімді мөлшерлемені көрсете отырып, онлайн қарыздар қарапайым азаматтар есебінен байытылады. Қарастырылған шекті мән енді мұндай шекті мән емес. Бұл, достар, орысша айтқанда беспредел ғой. Бірінші кредиттік бюроның ресми мәліметінше 50 айлық есептік көрсеткішке дейін және 45 күнге дейінгі соммаға берілген микрокредиттер портфелі 2020 жылдың басында 61,5 миллиард теңгені құрады. Ал 2021 жылдың басында 71 миллиардтан асып кетті. Микронесиелік және онлайн компаниялар ұлттық банк ұсынған кемшілікті пайдаланды. 2021 жылғы 9 айдың қорытындысы бойынша микроқаржы ұйымдарының жиынтық кредиттік қоржысы 27%-ға өсті және 1,3 триллион теңгені құрады. А тем временем финансовые аналитики теряются в догадках. Чего ждать от Мадины Абылкасымовой на ее новом посту главы агентства по регулированию и развитию финансового рынка? Менің пікірім бойынша, қазір онлайн займерлер күрт байытылады. Өйткені оларға мұны АФР жасауға мен мүмкіндік берді. Ал өзіңіз ойланыз, екі жыл ішінде заңдарға
өзгерістер енгізілді. 4-ші баптың 3-1 тармағында сыйақының жылдық тиімді мөлшерлемесі қолданылмайды, яғни пайдаланылмайды, көрсетілмейді деп жазылған. Ал ережелер әлі өзгерген жоқ. Агентство возглавила Мадина Абылкасымова, и за этот год это уже ее 4-я должность. Она была министром по труду и соцзащите, где подверглась критике со стороны населения после высказывания о миллионных пособиях для многодетных. В отставку ушла вместе с правительством и получила должность вице-министра нацэкономики. А 2 недели спустя стала зампредом Нацбанка. Аналитики уверены, справиться с задачей без поддержки на самом высоком уровне и вряд ли удастся. Әсіресе дарынды адамдар үшін айтатыным, ережелерді өзгертіңіз, өзгертулерді енгізіңіз, және бәрін заңға сәйкес келтіріңіз. Құрметті достар, Диктатура закона каналына тіркеліңіз, келесі кездескенше сау-сәлемет болыңыз.